Жаңа маусымда Ұлттық арнада жаңа жоба. Әлі күнге шейін халық бұны сүйіп көреді деп есептеймін. Осы заманда Астанның образы керемет образ болып келе жатыр. Тауда жүрсек те, мал бағып жүрсек те, сол айтатын әніміз еді. Уақыт сүрлеуінен сүрінбеген. Анық тарих сақталған, ол әлденеше рет жазылды. Ол архивтен табылған нәрсе. Саид Мұқановтың еңбегінде бар. Әсемсің жүйрік аттай, мойнын бұрған деген сөз қазақта ғана бар. Дәуірлер аманатын арқалаған. Қыз Жібекті 30 рет қайталап түсірген кездері болды. Бұл оңай нәрсе емес. Бұл классика. Заман тынысын бейнелеген классикалық туындылар Балалық шағымның бір ұмытылмас әуендері келеді. Қайта жаңғырады. Бұл бүкіл еліміз үшін ортақ қуаныш деп ойлаймын. Әр жексенбі сайын Қазақ өнері мен мәдениетінің ең таңдаулы туындыларын өзек еткен Гауһартас мәдени танымдық жобасы. Ұлттық арнада. Қазақстанда көктем.